Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры 15 қыркүйек пен 15 қараша аралығында емханаларға тіркеу науқанын өткізді. Биылғы тіркеу науқанының барысында 300 мыңнан астам қазақстандық емханаға таңдау құқығын пайдаланды. Бұл былтырғы жылдармен салыстырғанда 2 есе көп. Бұл халықтың тіркеу науқанына деген қызығушылығы артқанын және тіркеу компаниясымен емхана таңдау құқығы жайлы адамдардың көбірек біле бастағанын көрсетеді. Қазір қор медициналық ұйымдардан келіп түскен мәліметтерді сараптап жатыр. Сонымен қатар 90 айында жеке меншік және мемлекеттік мекемелердің пайыздық арақатынасын олардың аймақтық деңгейіндегі үлесі жайлы мәлімет толығырақ дайын болады. Бірақ қазірдің өзінде қазақстандықтардың көпшілігі жеке меншік клиникаларға тіркелуге ниет білдіргені анықталып отыр. Жалпы елімізде алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарына 18 миллионнан астам адам тіркелді. Алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін ұйымдарға тіркеу жұмысын түсіндіру және өткізу бойынша ақпараттық түсіндіру жұмысын өткізу үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының солтүстік Қазақстан облысы бойынша филиалының қызметкерлері, денсаулық сақтау басқармасы мен электрондық денсаулық сақтау орталығының мамандарымен бірлесе, облыстың аудандық ауруханаларына және қалада орналасқан емханаларға барды. Медициналық ұйымдарға барған кезде тіркеу орнының жұмысына, әсіресе тіркеу компаниясы бойынша өтініштерді түсу және оларды өңдеуге ерекше көңіл бөлінді. Әрбір медицина ұйымдарында тіркеу науқаны бойынша жауапты тұлға анықталған және кол орталықтар жұмыс істейді. Сонымен қатар медицина ұйымдарында басшылар үшін әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі кезінде қаржыландыру жүйесі бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Азаматтар емхана өзгертпеген жағдайда автоматты түрде тұрғылықты жерінде емханаларға тіркеледі. Ал өздерінің қай жерге тіркелгенін білгісі келсе, e-gov.kz немесе порталына еніп, немесе халыққа қызмет көрсету орталығына барып, кеңесшілерден анықтап білуге болады. Биылғы жылдың басты артықшылығы емханаға тіркелу мүмкіндігін пайдаланғандар санының 300 мыңнан асуы. Емханаға тіркелген пациенттердің санына қарай ақша алатын болады. Шын мәнінде бұл жүйеде ақшаны халық төлейді. Сондықтан қор болашақта осы жүйені жетілдіруге көп көңіл бөледі. Қордың ұсынысы бойынша денсаулық сақтау министрі тіркелу науқаны бойынша бұйрық әзірленді. Бұл бұйрық күшіне енгеннен кейін емханаға тіркелу процесі бұдан да жеңілірек болады деп ойлаймыз. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының мәліметтері бойынша медициналық тапсырманы орналастыруға 1600-ден астам денсаулық сақтау нысандары қатысып жатыр. Оның 45%-дан астамы жеке меншік клиникалар. Бұл 2017 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есе көп. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының солтүстік Қазақстан облысының филиалы мен медициналық ұйымдар мәліметтерінің базасы қалыптастырылды. Ол былтырғы жылғымен салыстырғанда 36%-ға өсті. Оның ішінде 16%-ы жеке меншік емханалар. Барлығы 58 медицина ұйымы. Яғни жеке меншік клиникалар қордың бастамасын қолдап, белсенді түрде қызметтерді орналастыруға құжаттарын тапсырып жатыр деген сөз. Есте сақтайтын тағы бір мәселе, жеке меншік клиникаларда мемлекеттік мекемелерді бюджеттік қаржыны орналастыруға мынадай талаптар қойылады: стационарлар, емханалар және қызметтің жекелеген түрлерін көрсететін қосымша атқарушылар, бұл зертханалар болуы мүмкін және басқалары.
медициналық сақтандыру қоры түскен өтініштерді 90 айының ортасына дейін сараптайды. Медицина ұйымдарын бірнеше көрсеткіштер бойынша бағалау жоспарланып отыр. Олардың арасында кадрлар құрамы, материалдық техникалық жабдықтану деңгейі, соңғы 3 жыл ішінде көрсеткіштері бар. Сараптама нәтижесінде қандай медицина ұйымы қызмет көрсетуге дайын, ал қайсысы әлі дайын емес екені көрсетіледі. Іріктеуден өтпеген мемханалар медициналық сақтандыру қорының келісім шартымен бекітілмейді. Бірақ мемлекеттік клиникаларға да жеке меншік емханалар мен ауруханаларға бірдей тең жағдай жасалған. 20 қарашадан бастап солтүстік Қазақстан облысының денсаулық сақтау субъектілерінің арасында тегін медициналық көмек көлемі шеңберінде медициналық қызмет көлемін таңдау және орналастыру бойынша комиссия жұмысын бастады. Комиссияның негізгі міндеті тіркеу компаниясының қорытындысын жасау және денсаулық сақтау субъектілерінің медициналық көмек көлемін орналастыруға өтініштерін қарастыру. Комиссия келесі принциптерге назар аударуы қажет. Ол ашықтық, ақпарат айқындығы және бәсекелестікті қамтамасыз ету. Комиссия құрамы комиссия туралы ереженің талаптарына сай құрылған. Комиссия құрамына денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары, үкіметтік емес ұйымдар, медициналық қызметті тұтынушылар құқығын қорғау, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, денсаулық сақтаудың салалық ассоциациялары және медицина қызметкерлерінің кәсіби одақтарының өкілдері енгізілді. Сонымен қатар, әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының солтүстік Қазақстан облысы бойынша филиалы базасында тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде денсаулық сақтау субъектілерінің қызметтерді сатып алу жоспарының стратегиялық құрылымын үшін әдістемені жасау бойынша жұмыс тобы да құрылды. Жұмыс тобының мүшелері сараптамалық және талдау жұмыстарын жасап, комиссия мүшелеріне материалын дайындап жатыр. Бұл материал халықтың медициналық көмекке дәлелденген тиімділігі мен тең қол жетімділігін қамтамасыз етеді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры емханалар мен ауруханалардың қызметін бағалау үшін мобильді қосымша деп шықты. Бұл қосымшаны 6 қарашадан бастап жүктеп алуға болады. Бұл қосымшаның көмегімен пациенттер емханалар мен стационарларының қызметін әртүрлі өлшемдер бойынша бағалауға мүмкіндік алады. Олардың қатарында қабылдауға кеткен уақыт, сервистің деңгейі, дәрігердің берген ем-домының дұрыстығы, түсініктілігі, қызмет көрсетуге жасалған жағдайлар сияқты өлшемдер бар. Оған қоса емделушілер өз пікірлерін еркін түрде жазып қалдыруға болады. Қор алдағы уақытта бұл пікірлерді міндетті түрде ескереді.